үңгірлерді зерттеуші мамандар алғаш рет рим қаласының жер асты картасын жасады онда жүздеген шақырымға созылған жерасты асты жолдары үңгірлер мен ежелде қашалған тастары белгіленді геологтар археологтар және қала әкімшілігі өкілдерімен бірлесіп жұмыс мамандар жер нысандар туралы қолдағы бар мәліметті жинаған бірақ олардың көбісінің бүгінде ізде қалмаған мұнда балға шоттың іздерін көруге болады оны осы жерде құрылыс материалдарын өндірген құлдар қалдырған қала астындағы ұзын галереяларды ежелгі ремдіктер қазып тастаған осыдан 2000 жыл бұрын осы жер асты кен орындарында туф пен пуцолан өндіретін осы құрылыс материалдарынан империя астанасы рим салынған туннель қабырғаларында бір бірінен бірнеше метр қашықтықта шамға арналған құлыстар ойылған қараңғыда жұмыс істеу мүмкін емес римдіктер құрылыста қолданатын заттарды жақын жерден өндірген ең үлкен кен орындары әліне қала қақпасы алатын аврилян қабырғасынан тыс жерде орналасқан бірақ римнің аумағы уақыт өтсімен кеңейіп мына карьерлер тура қала астында қалып тұр қала шеттерінде жаппай құрылыс басталғаннан кейін осы галереялардың кіреберісі көміліп қалған туннельдердің қайда орналасқаны туралы ақпарат жоғалып кетті сол себептен қазір спелеологтардың жер астындағы карьерлер мен тасқашалған орындар туралы білетіні аз бір жыл бойы істеп жер асты жолдарының тек екі пайызын анықтапты ал ғимараттар мен тұрғын үйлер астындағы қуыстар әрине қауіп төндіреді Қиттас, ширка, римде жылына жүзге жуық жер опырлып тұрады оның көбісі жер астындағы қуыстарға байланысты бұл қала тұрғындарына қатер төндіретіндіктен тұрғын аудандардың астындағы қуыстарды анықтағымыз келеді ежелгі римнің тас қашайтын кен орындарының ұзындығы жүздеген тіпті мыңдаған шақырымға жетуі мүмкін ал тереңдігі 25 метрдей империяда қуғынға ұшыраған алғашқы христиандар оларды өз зираттары ретінде қолданған осындай бір катакомбаны ғалымдар күтпеген жерден тапты бірақ кезінде ол тоналып бағалы затар қалмаған тек сүйектер балшық құмыралар мен мәрмәр -мәр шақтары сақталыпты ал екінші дүниежүзілік соғыс кезінде туннельдерді бомба пана ретінде қолданған кейін оны жасырынатын орын ретінде мафияда пайдаланды кезінде осы бөлмелерді саңырауқұлақ өсіру үшін қолданған ылғалдығы мен температурасы жағынан өте қолайлы қырық елу адам істейтін үлкен кәсіпорын болған олар су құбырын жүргізіп туннельге шағын жүк көліктерін кіргізіп жүрген жиырма жыл бұрын бұл кәсіпорын жабылды сол кезден баста бұл туннелдерді спилиологтар бақылап жүр жерасты римінің бүкіл сырын ашу үшін мамандар карта құрастыруын жалғастырады дариға таршынова юлия гончар Масимилиана вольпе хабар 24, италиядан